Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Бүгінгі дәрісіміздің тақырыбы тасымалдау құбылысы. Бүгінгі сабақ жоспары. Бірінші сұрақ. Тасымалдау құбылысының жалпы сипаттамасы. Екінші сұрақ. Молекулалардың соқтығысының орташа саны және еркін жүру жолының орташа ұзындығы. Релаксация уақыты. Үшінші сұрақ. Термодинамикалық тепе-теңдес күйлердегі тасымалдау құбылысы. Төртінші сұрақ. Жылу өткізгіштік, ішкі үйкеліс немесе тұтқырлық, диффузия, тасымалдау құбылыстарының молекула кинетикалық теориясы. Бесінші сұрақ. Тасымалдау коэффициенттері. Жүйенің тепе-теңдік күйі бұзылғанда жүретін құбылыстарды зерттейтін ғылым физикалық кинетика деп аталады. Тепе-теңдік күй бұзылғанда, газдарда жылудың немесе қозғалыс мөлшерінің ағыны пайда болады. Сондықтан, осындай құбылыстарды тасымалдау құбылыстары деп атайды. Тасымалдау құбылыстарының негізінен үш түрі кездеседі. Диффузия, жылу өткізгіштік және ішкі үйкеліс, немесе оны тұтқырлық деп те атайды. Жылу өткізгіштік құбылысы ортаның әр түрлі нүктелерінің температуралары әр түрлі болғанда жүреді. Және ортаның температурасы үлкен бөлігінен кіші бөлігіне жылу тасымалданады. Жылу ағыны дегеніміз белгілі бір беттен бірлік уақытта тасымалданатын жылу мөлшері болып табылады. Газда жылу берілудің үш түрі бар. Яғни конвекция арқылы, жылу өткізгіштік арқылы, немесе жылулық сәуле беру арқылы болады. Газдардың жылу өткізгіштігі газ молекулаларының жылулық қозғалысына байланысты жүреді. Жылдамдығы жоғары молекулалардың жылдамдығы төмен молекулалармен үздіксіз араласуы нәтижесінде газдың бір қабатынан екінші температурасы төмен қабатына жылу тасымалданады. Енді тасымалдау құбылысының үш түріне жеке-жеке тоқталатын болсақ, бірінші диффузия деп әр түрлі қоспалардың молекулаларының жылулық қозғалыстың нәтижесінде өздігінен бір-бірімен араласуын айтамыз. Диффузия кезінде газдың бір көлемінен екінші көлеміне зат тасымалданады. Екінші құбылыс бұл жылу өткізгіштік құбылысы. Жылу өткізгіштік құбылысы кезінде газдың температурасы жоғарғы көлемінен температурасы төмен көлемге энергия тасымалданады. Ал ішкі үйкеліс кезінде газдың бір қабатынан екінші қабатына импульс немесе қозғалыс мөлшері тасымалданады. Диффузия кезінде масса, жылу өткізгіштік кезінде энергия, ішкі үйкеліс кезінде импульс тасымалданады. Сондықтан бұл үш құбылыс тасымалдау құбылыстары деп аталады. Газ молекуласының көршілес екі соқтығысу арасында жүріп өткен ара қашықтығын газ молекуларының еркін жолының ұзындығы деп атайды. Оның өлшем бірлігі метрмен өлшенеді. Енді орташа жүру жолының ұзындығы деп лямбда әрпімен белгілейміз. Және ол лямбда 1 плюс лямбда 2 плюс, яғни лямбда n-ге дейінгі жүрген жолдарын қосып, оны n санына бөлетін болсақ, немесе лямбда орташа тең v орташа бөлінген z орташаға тең болады. Мұндағы z орташа деп отырғанымыз, 1 секундтағы орташа соқтығысу саны деп аталады. Z орташа түбір астында 2, пи d квадрат n, v орташаға тең болады. Бұл жердегі d квадрат деп отырғанымыз, d деп отырғанымыз молекулалардың эффективті диаметрі деп аталады. Олай болса, лямбда орташаның теңдеуіне қоятын болсақ, V орташалар қысқарып кетеді. Олай болса, орташа жүру жолының газ молекуласының еркін жолының орташа ұзындығы
1 бөлінген түбір астында 2 пи, d квадрат n-ның n-ге тең болады. Бұл жердегі n деп отырғанымыз газ молекулаларының концентрациясы. Енді газ молекуласының еркін жүрген жолының орташа ұзындығы деп қалай түсінеміз. Яғни, экранда суретте көрсетілгендей, газ молекуласы жүріп келе жатып, екінші газ молекуласымен соқтығысады және ол өзінің бағытын өзгертеді. Келесі соқтығыстан кейін тағы да бағытын өзгертеді. Яғни ол осылай, әр соқтығысқан сайын өзінің бағытын және жүрген жолын өзгертіп отырады. Осы лямбда орташа дегеніміз сонда, осы жүрген жолдарының ұзындықтарын қосып, оны n сан соның санына бөлетін де анықталатын шаманы айтады. Енді молекуланың эффективті диаметрі, яғни біз жаңа еркін жүру жолының орташа ұзындығын анықтағанда, d шамасына тоқталды және ол молекуланың эффективті диаметрі деп аталды. Бұл молекуланың жақындай алатын минимал қашықтығы. Яғни екі молекуланың беттерін түйістірген кезде, олардың центрлерінің ара қашықтығы молекулалардың эффективті диаметрі деп аталады. Ал осы эффективті диаметр арқылы эффективті диаметрді радиус қылып сызатын болса, ол аудан эффективті аудан деп аталады. Диффузия құбылысы кезінде заттың бір көлемінен екінші көлеміне зат тасымалданады деп жаңа айтып кетті. Яғни дельта L 0-ге ұмтылған кездегі дельта R-ның дельта L-ге қатынасы dρ по dt деп өрнектейтін болса, бұл тығыздық градиенті деп аталады. Яғни тығыздық градиенті ол белгілі бір бағыттағы тығыздықтың өзгеру шапшаңдығын айтады. Ал диффузия құбылысын сипаттайтын заңды швейцар физигі Фик ашты. Сондықтан бұл заң Фик заңы деп аталады. Фик заңына келетін болса, диффузия құбылысы кезінде S аудан арқылы T уақытта тасымалданатын зат массасы тығыздық градиентіне тура пропорционал болады. Яғни біз экранда көрсетілгендей, тасымалданатын dm масса минус d dρ по dl s dt формуласымен анықталады. Яғни айтып кеткендей, бұл жердегі шамалардың барлығы бізге таныс, тек d. Ал осы жердегі d диффузия коэффициенті деп аталады. Және ол 3-тен 1 лямбда орташа көбейтілген v орташаға тең болады. Келесі, жылу өткіздік кезінде заттың бір көлемінен екінші көлеміне энергия тасымалданады. Олай болса, L0-ге ұмтылған кездегі дельта L-ге қатынасының шегі dt по dL-ге тең болады және оны температура градиенті деп атайды. Бұл температура градиенті дегеніміз белгілі бағытта температураның өзгеру шапшаңдығын айтады. Ал жылу өткізгіштік құбылысын сипаттайтын заңды француз ғалымы Фурье ашты. Сондықтан бұл заң Фурье заңы деп аталады. Фурье заңы бойынша жылу өткізгіштік құбылысы кезінде S аудан арқылы T уақытта тасымалданатын жылу мөлшері температура градиентіне тура пропорционал болады. Яғни тасымалданатын dQ тең минус каппа dt по dL s dt-ға тең. Енді бұл жердегі бізде таныс емес шама бұл каппа. Бұл жердегі каппа жылу өткізгіштік коэффициенті деп аталады. Және ол 3-тен 1 лямбда орташа v орташа ро сv-ның көбейтіндісіне тең болады. Ро деп отырғанымыз тығыздық, ал сv деп отырғанымыз тұрақты көлемдегі жылу сыйымдылық. Келесі, сұйық немесе газ қабаттары бір-біріне қатысты қозғалған кезде, олардың арасында үйкеліс күші пайда болады. Бұл үйкеліс құбылысын ішкі үйкеліс құбылысы деп атайды. Ішкі үйкеліс кезінде газдың бір қабатынан екінші қабатына импульс тасымалданады. Дельта Z 0-ге ұмтылған кездегі дельта Z-ке қатынасы dV по dZ-ке тең болады. Кейбір әдебиеттерде
жылдамдықты у әрпімен белгілейді. Ішкі келіс құбылысын сипаттайтын заңды алғаш ағылшын ғалымы Ньютон ашты. Сондықтан бұл заң ішкі келіс құбылысы үшін Ньютон заңы деп аталады. Ньютон заңы бойынша F тең әтті ДВ коды Z S-ке көбейтілген S-ке тең болады. Енді бұл жердегі бізде F деп отырғанымыз үйкеліс күші, немесе ішкі үйкеліс күші. Егер біз F деп отырғанымыз DP коды Т ескеретін болса, яғни осы жерде F-тің орнына DP бөлінген DT-ні қоятын болса, DT-ні өрнектің екінші жағына өткізетін болса, онда бізде DP тең минус это DV коды Z S DT формуласы шығады. Яғни қозғалыс мөлшер, тасымалданатын қозғалыс мөлшерін анықтай аламыз. Және бұл кездегі F-ті деп отырғанымыз бір тұтқырлық коэффициенті деп аталады. Және ол 3-тен 1 V орташа, лямбда орташа, роға тең болады. Немесе осы жердегі күштің ауданға қатынасын тау арқылы белгілейтін болса, онда тау тең это DV коды Z-ке тең болады. Енді бүгінгі сабақтың бекіту сұрақтарына келетін болсақ, бірінші сұрақ, қандай құбылыстар тасымалдау құбылыстары деп аталады? Екінші сұрақ, тасымалдау құбылыстарының түрлерін атаңыз. Үшінші сұрақ, еркін жүру жолының орташа ұзындығы дегеніміз не? Төртінші сұрақ, тасымалдау коэффициенттерінің формулаларын жазыңыз. Бесінші сұрақ, фик заңын тұжырымдаңыз. Осымен бүгінгі дәріс сабағымыз аяқталды. Назарларыңызға рахмет.